Көлігіңізден нақты қандай сұйықтық аққанын қалай білуге болады? Антифриз түсі жасыл, сары, қызыл, қызғылт болады. Радиатордан немесе патрубкалардан ағуы мүмкін. Келесі су түсі мөлдір, кондиционердің конденсат жүйесінен немесе пайдаланылған газ шығару жүйесінен ағуы мүмкін. Келесі әйнек жуғыш сұйықтық түсі көк немесе жасыл болады. Сұйықтық бачогындағы немесе шлангтардағы трещинадан ағуы мүмкін. Келесі рөлдік гидрокүшейткіш, яғни гур сұйықтығы. Оның түсі қызыл немесе ашық қоңыр болады. Гур бачогынан, гур насосынан немесе шлангтардан ағуы мүмкін. Келесі тежегіш сұйықтығы сары немесе сәл қоңырқай, ұстағанда тайғақ, консистенциясы орташа қоюлықта болады. Негізгі тежегіш цилиндрінен немесе тежегіш түтіктерінен ағуы мүмкін. Келесі қозғалтқыш майы сәл сарғыш немесе қара түсті орташа қоюлықта болады. Қозғалтқыш табанынан, клапан қақпағынан немесе май сүзгісінен ағуы мүмкін. Соңғысы жанармай бензин немесе дизельдің иісі шығады. Жанармай багынан, жанармай сорғысынан, форсункалардан немесе шлангтардан ағуы мүмкін. Осындай пайдалы ақпараттардан үнемі хабардар болып отыру үшін әлеуметтік желілеріміздегі Протачки парақшасына жазылыңыздар және үнемі бізбен бірге болыңыздар.